Армысыздар көрермен, көшеде жүріп тұру мәдениеті жеңіл желпі қарайтын нәрсе емес. Өйткені елдің айнасы сол елдің адамдары. Адамына қарап, елін таны дегенде бар емес пе? Мәдениеті жоғары елдің адамдары көшеде олпы-солпы болып жүрмейді, жол жиегіне немесе көгалға түкірмейді, темекінің қалдығын аяғының астына тастамайды, балағат сөз айтпайды. Біздің елімізде ең болмағанда көшеде мәдениетті болайық деген ниетпен тазалық сақтауға және балағат сөз айтпауға байланысты заңдарды қабылдады. Дегенмен әзірге түзеліп жатқан жағдай жоқ. Қаншама адам ұсталып, айыппұл төлесе де тұрған жерінде былш еткізіп түкіре салатындардың темекісінің қалдығын лақтырып кететіндердің немесе бір-бірін көшені басына көтере сықпырта балағаттайтындардың азаятын түрі жоқ. Қайта күннен күнге өршіп бара жатқандай. Мұның ең жаман жері жас балалардың көзінше жасалатыны. Үлгі өнеге кеміп, мәдениетсіздік артып барады. Мәдениетімен ілім ғылымы басын деген Алматы қаласының өзі оңып тұрған жоқ. Кейінгі бір аптаның ішінде көшеге түкіріп кеткен қисапсыз адамның ішінен 100-ден астамы анықталыпты. Қалада 15-22 қыркүйек аралығында қоғамдық орындарды ластау деректерін анықтау және жолын кесу мақсатында полицияның бір апталық рейді жүргізілген екен. Жалпы полицейлердің алдынан қоғамдық орынды ластаудың 234 оқиғасы шығыпты. Соның 103 оқиғасында адамдар тегіс, таза жерге немесе жол жиегімен шектесіп жатқан сәнді көгалға түкірген. 103 адамның бәріне айыппұл салынған. Айыппұл 1.770.000 теңгені құрапты. Алматыда жыл басынан бері түкіріп, қоқыс шашып, немесе басқа да әрекетпен қоғамдық орынды ластаған 5000-ға тарта адам жауапкершілікке тартылған. Олардан 85 миллион теңгедей айыппұл өндірілген. Қоғамдық орынды ластаудың тұрпайы көріністері өзге өңірлерде де аз емес. Мұндай мәдениетсіздікпен барлық жерде күрес жүріп жатыр. Жалпы Астана қалалық мәслихатының депутаттары жерге түкірген адамға жазаны қатаңдатуды ұсынды. Енді түкірмей жүре алмайтындарды бейне камера жітіп бақылайтын болады деп жатыр. Ал егер көліктің ішінде отырып жол үстіне түкірсе, олар бейне камераға түскен көлігінің нөмірі арқылы анықталады. Қазір заң бар. Көпшіліктің жүретін жерін ластаған адам анықталады, әкімшілік жазаға тартылады. Ал заң жоқ кезде әкімдіктер тұрғындарды тазалық сақтауға үндеумен ғана шектелетін. Мысалы, әкімдіктер әлеуметтік желі арқылы құрметті қалалықтар көшеде кетіп бара жатып жерге түкіріп, қақыруды қойыңыздар. Оны жуып тазалайтын өздеріңіздің аналарыңыздай үлкен апалар, әкелеріңіздей ағалар, балаларыңыздай іні қарындастар. Әр адамды өзінің бойында тазалық мәдениетін сақтауға, жастарды тазалыққа тәрбиелеуге шақырамыз деген жазба тарататын. Кей жерлерде тазалықты насихаттайтын билборд тұратын. Әрине, онымен тазалықтың сақталғанында шамалайды. Ал қазіргі күні заң бола тұра адамдар тазалыққа пысқырып та қарамайды. Егер жұрттың бәрі заңды құрметтейтін болса, төңіректі ешкім ластамаған болар еді. Заң адамдардан қоғамдық орында біреуге балағат сөз айтпауды, түкірмеуді, рұқсат етілмеген жерде шылым шекпеуді, көшеде, подъезде ішімдік ішпеуді талап етеді. Мұның бәрі заң бойынша ұсақ бұзақылыққа жатады және осындай жағымсыз әрекеттерді жасаған адам үшін заң алдында жауапкершілік бар. Мысалы, біреуді балағаттаған адам 69 мың теңге айыппұл төлейді немесе бір айға қамалады. Көшенің тыныштығын бұзғандарға да заң алдында жауапкершілік көзделген. Сағат кешкі 22:00 мен таңғы 9 аралығында адамдардың ұйқысына кедергі келтіргендерге 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Дамыған шетелдердің көше тазалығына әуесін келеді. Бір жағынан ол жақта тазалық мәселесі қатаң қадағаланады. Сингапурде тасталған қоқыс үшін 500-ден 1000 долларға дейін, көшеде түкірген үшін 1000 доллар, лифтіде шылым шеккен үшін 1000 доллар айыппұл қарастырылған. Малайзияда асфальтқа тасталған сағыз үшін бір ай қоғамдық жұмысқа жегіледі және 500 доллар көлемінде айыппұл салынады. Сағызын аузынан шығарып, сылп еткізіп аяқ астына тастаған адамға Англияда 90 фунт стерлинг айыппұл белгіленген. Ал Біріккен Араб Әмірліктерінде көшеде тасталған сағыз үшін 137 доллар, темекі тұқылы үшін 55 доллар айыппұл салынады.
Мына отырған Қытай мен Қырғызстанда көшеде түкіргендер, ұсақ түйек қоқыс тастағандар қолмақты айыппұлға кесіледі. Көпшілік жүретін жерлерді түкіру айналадағы адамдарды құрметтемеу екенін естен шығармайық. Құрметті көрермендер, YouTube арнамызға жазылып, осы мәселе жайлы пікір қалдыра отырыңыздар.